Қысқа дайындық басты назарда. Энергетиктер қысқы маусымда солтүстік қазақстандық тұтынушыларды жылу және жарықпен қамту үздіксіз әрі сапалы болады деп отыр. Компания бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне арнайы баспасөз турын ұйымдастырып, атқарылып жатқан жұмыс барысын баяндады. Биыл Петропавл жылу электр станциясында нөмірі 12-ші жылу қазандығы жаңартылып, бірнеше турбиналар қайта қалпына келтіріледі. Бұл мақсатқа инвестициялық бағдарлама аясында 4,5 миллиард теңге қаралған. Барлық шаруалар жыл соңына дейін толық аяқталуы тиіс. Ал көмір бағасының қымбаттауына байланысты өңірде жылу тарифі 0,8% өседі.